жүректе ашуды үйрендім, қанатсыз ұшуды үйрендім. Осынып маған тәтті сезіміңді, түсіндің сен маған ненің керегін. Себепсіз күлуді үйрендім, бояусыз сүйуді үйрендім. Сені менен кездескенге дейін, шын бақыттың қандай екенін білмедім. Күттім, таптым, көздеріңден ұқтым, иесіңді құмарлана жұттым. Той алмадым дәміңе, күтті тұрсын бәрі де, төңкерісі дүние, демеймін мен болды не. Сәлем, менің атым Дәурен. Жасым 23-те. Оның 4 жылында педагог мамандығында оқып жатырмын. Негізі бизнес-тренер болуды армандаймын. Бұл жерге педагогиканың қатысы қанша дерсіз? Оп-оңай, айтып берейін. Біріншіден, жарайды, бұл ұзақ әңгіме, сосын айтамын. Университетте топырлаған қыздардың көмегі қашанда дайын тұрады. Ал балаларды оқыту ойымда бар ма дейсіз бе? Ешқашан. Мен ол кішкентай құбыжықтарды жек көремін. Балалар табиғаттың ең үлкен қателігі. Жәмиля, уайымдамаңыз. Иә, балаларды тамақтандырып қойдым. Қазір далада серуендеп жүрміз. Иә, олар періштелер ғой. Әдеттегідей 18:00. Жақсы. Сіз Жәмиляда бала күтушісі болып істейсіз бе? Иә, не болды? Аяла мен алпамызға қарасаңызшы, алпамыз топырақ жей отыр. Я дұрыс айтасыз. Алпамыз топырақ жей ме? Сен осында отыр екенсің ба? Мен сені универден іздеп жүрсем. Ләйлә, мен сабақтың соңына қарай қашып кеттім. Өзің білесің, өмір сүру керек, жағдай оңай емес. Уақыт жағаны. Міне, сенің жұлдызнама картаң дайын болды. Сандарттық түсініксіз. Дұрыс қой, енді бұл нумерология. Міне, сенің өміріңнің осы кезеңінде ең маңызды шешуші оқиғалар болады. Шын ба? Ол кезең қашан болады? Био. Расымен тезірек болса екен. Мен бірнеше рет тексердім. Және де сандар ешқашан да алдамайды. Тіпті жақсы. Онда биылғы жыл менің армандарым орындалатын жыл болады. Қазір. Я нашым тыңдап тұрым. Не? Тағы да ма? Қап. Жарайды. Не болып қалды, тыныштық па? Әскерден тағы да шақырту келіпті. Ән сенің өзгерістерім. Рахмет көп көп. Тыңдаш, әскер деген соншалықты қорқынышты емес шығар. Сондағысы бірақ жыл. Ләлі, сен не айтып тұрсың? Қайдағы әскер, әскер туралы мүлдем айтпамаған. Мен ол жаққа барсам, бүкіл жоспарым, жұмыстарым бәрі құрдымға кетті деген сөз. Егер жаңа сенің сандарың бар ғой, соны көрсетіп тұрса, соны болжап тұрса, айналайын, керек емес, рахмет. Дәурен, сабырға келші. Одан да не істеуге болатынын ойланайық. Бер, бер, бер. Айтарға сөзім жоқ. Мүмкін мектепке жұмысқа орналасу керек шығар. Олар жас мамандарға тиіспеу керек. Ләлі, сен қалжыңдап тұрсың ба? Қайдағы мектеп мен және балалар, иә? Мүлдем сәйкестік көріп тұрған жоқпын. Ондай болса, бала күтушісі болып қалай жұмыс істеп жүрсің? Ой, енді бұл уақытша жұмыс қой. Түске дейін ғана жұмыс істеймін, 3 сағат. Ал мектепте кемінде 3 жыл жұмыс істеу керек. Одан да мектепте істегенше әскерге барғаным жақсы. Ал магистратураға қалай қарайсың? Магистратура? Иә. Қазір қабылдау жүріп жатыр. Ләйлә, келші. Рахмет саған. Сен балаларға қарай тұр, мен қазір келемін, иә? Жақсы ма? Кеттік. Магистратура? Иманбаев. Шын айтып тұрсыз ба? Шын айтам. Совет Мұхтарұлы, мен педагогика үшін жаралған адам. Білесіз бе, мен бұл мамандықты өзім таңдап түстім.
мен балаларды қалай қатты жақсы көретінін білсеңіз ғой. Тіпті мен бала күтушісі де болып та жұмыс істеймін. Қаласаңыз, сол балақайлармен түскен суретімді көрсетейін. Қоя? Иә. Онда мынаны қалай түсіндіресіз? Табиғат балаларды жаратып үлкен қателік жасауда. Олардың өмірге келулеріне, ер жетіп өсулеріне өте көп ресурстар жұмсалады. Ал түптеп келгенде, олардың қандай адам болатындары белгісіз. Бұндай тәуекелдің қаншалықты керегі бар? Адамдар бірден ересек болып туылулары керек. Сонда ғана әлем айтарлықтай дами бастайды. Ғалымдар әлі де осы туралы ойланулары керек. Иманбаев, мынау сіздің парақшаға жазылған соңғы жазбалар. Бұны қалай түсіндіресіз? Бұны қайдан табылғансыз? Иманбаев, мен сіздің парақшаңызға тіркелгенмін. Кейде осындай далбаса жазбаларыңызды оқиым. Бұны мен жазбаған шығармын. Е? Мынау, сіздің суретіңіз емес пе? А? Негізі, я. Мен бұны хайп үшін жасадым. Кім үшін? Мен бұны әдейі істедім. Оқырмандарымның ішінде кім лүпіл басады екен деп ойладым. Айналамызда балаларды жек көретіндер бар болса, аямай жазалайын деп ойладым. Сіз шындап кіріскен екенсіз ғой. Мұны тіпті сіз тіркелген топтардан да байқауға болады. Антибала, кішкентай құбыжықтар. Жалғастыра берейін бе? Жоқ, Сәбит Мұхтарұлы. Мені жау шебінде барлауда жүр деп есептеңіз. Қой. Болды, басымды қатырмаңыз. Одан да магистратураға неге түскіңіз келгенін айтыңыз. Енді шақырту болды. Жарайды. Өзім ақ білейін. Алло, сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Сізді мазалап тұрған Сәбит Мұхтарұлы. Я. Иман... Атың кім еді? Дәурен. Дәурен соңғы кездері... Я, рахмет. Жоқ, ештеңе болған жоқ. Сау болыңыз, рахмет. Әскерге шақырды. Қиналып жүрмін де. Осының бәрі әскерге бармау үшін жасалған ойын де. Солай ма? Тұр! Жатып! Түрен өпәрмен орында! Сәбит Мұхтарұлы! Бол! Сәбит Мұхтарұлы, бүйтіп қинамаңызшы адамды. Өтінем сізден, құдай үшін мен әскерден алып қалыңызшы. Егер мен ол жаққа барып, байқаусызда қаза тапсам, педагогика ғылымы мен сияқты мықты маманнан айырылып қалады. Қой, өлмейсің. Одан да отан алдында борышыңды өтеуге дайындал. Әлі. Ау? Әскерден құтылудың бір амал болу керек. Болмау мүмкін емес, сен тапқыр едің ойланып көрші. Қазір. Тапқан сияқтым. Е? Бұл бірақ саған жарамайды екен. Айтып көрші тыңдайын. Жарамайды деп тұрмын ғой. Айтып көрші ақыр бастаған соң мен білейін. Мәселен, ауыр жарақат, мүгедектік. Жоқ, құдай сақтасын. Жоқ, қайдағын айтпа. Тағы қандай? Басқа, екі немесе одан да көп балалары бар азаматтар босатылады. Енді оған үлгермесім анық. Оның үстіне қазі ниетімде жоқ. Тағы қандай? Болды. Қарсық. Әй, құлайсың ғой. Дәурен, кішкентайларыңа назар салып қойсаңшы.
Сен әскерден қашам деп жүргенде, бірдеңгеге ұрынып қалып жүргенсің. Олар жүгірмектерге түкте болмайды. Тоқта. Екі немесе одан да көп дедің бе? Мұны не үшін сұрап тұрсың, түсінбедім. Нұрой келді маған. Жәмиля, маған азғана уақытыңызды бөле аласыз ба? Сізге бір бейімтайым бар еді. Жақсы, бірақ әңгіме барысында мен тамақ дайындап жүрмін. Тоқтаңыз, Жәмиля. Менің жаным боласыз ба? Жоқ, жарым боласыз ба менің? Түсінбедім. Жоқ деп жаным жараламаңыз, өтінем. Мен негізі... Білем, күтпеген ұсыныс болды, бірақ мен сізді алғаш көргеннен күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айрылдым. Сенесіз бе, маған бір мүмкіндік беріңізші. Сіз не деп кеттіңіз? Сізді жас айырмашылық алаңдатып тұрған шығар, бірақ ол түк те емес, қазір оған ешкім мән бермейді. Сіз мен тыңдаңызшы бірінші, менің... Жоқ, сіз баланы ойындап тұрған шығарсыз, иә, түсінем, бірақ баланы мен өз баламда көрем, шын айтам, өз атыма аударып алуға да дайынмын. Дәурен. Мен бәрін ойластырып қойдым. Қазірше ата-анамның үйі тар болғандықтан осында тұра тұрамыз. Кейін уақыт өте, мен өз жағдайымды жасаймын. Енді ата-анама хабарласып, екі немересі бар екен айтуым керек сияқты. Келісесіз бе? Жоқ әрине. Себебі... Сіз маған бекер сенбейсіз. Менен керемет күйеу шығады. Уақыт өте, мені сүйіп кетесіз деген сенімдемін. Жан, мен келдім. Сәлем, Жан. Жан, қалай, сіздің күйеуіңіз бар ма еді? Енді сіз маған айтуға мүмкіндік беріп тұрсыз ба? Мұнда не болып жатыр? Бұл Серік, менің күйеуім. Мұнай саласында қызмет етеді. 15 күн үйде, 15 күн түзде. Сәлемасыз ба? Мен жоқта уақытты бос өткізбепсің ба? Кім бұл? Дәурен, бала күтушімін. Бала күтуші дейсің? Иә. Бала күтуші ұйқы ұсамайды ғой мұны. Көрсетейін мен саған, біреудің әйелдеріне көз тіккен қалай болады. Мен бұл күтушіні жақсылап күтіп жіберейін. Ай, Серік, тоқтаңыз. Ұрмаңсыз, дұрыс түсінбей қалдыңыз. Ай, Леля ауырады ақырым. Аңырсып бермеш, өзіңе де сол керек. Күйеу бар екен, білген жоқсың ба? Жоғар ене. Жұмыс бастағанма, бірақ апта болды ғой. Жалғыз басты, ешкім жоқ, әйел деп ойладым. Дәурен, адамдардың сезімен олай ойнауға болмайды. Менімен шын үйленгім келді ғой. Әскерге шақырту тоқтатқан соң, екі жылдан соң ажыраса салатын едік. Сонда үйленіп ажырасу саған ойыншық па? Ана елдің балаларының сезімі ойламайсың ба? Олар мені өздері қуып шығатын деп жасар еді. Сен бар тұрған оңбаған екенсің. Өзің емделі бар. Ай, Ләлі, тоқташ, отырш. Сөйлеме, сен мен басым қатырып жүргеніне екі жыл болды. Әлдайын емесін, аяққа тұрып алайын деп. Сонда екі баласы бар әйелге ойланбастан үйленгің келді. Күйеуінен таяқ жегенің аздық еткен сияқты. Ләлі, қойшы, мен әскер туралы ойласам, қорқып аяқ қолым дірілдеп кетеді. Қарашы қолдарымды. Кешірші мен. Енді дәл қазір үйленетін болсақ екеуміз, екі балалы болып үлгермейміз ғой. Ен істейміз? Білмеймін. Сен жаңа ауыр науқас мүгедек туралы бірдеңе айтып едің ғой, соны айтшы маған. Керемет идея. Жаңағы Жәмиляңа қайтып бар, күйеуінен өлгенше таяқ же, сол ойыңды іске асырсын. Қойшы, оны айта бермеші. Оған анықтаманы сатып алуға да болатын шығар. Енді жетпегені пара беру. Жоқ, мен бар болғаны, мен сияқты қорқақ жауынгерден елімді құтқарғым келеді. Сенің анықтама сататын таныс дәрігерлерің жоқ па? Менің парақор таныс дәрігерлерім жоқ. Кіріңіз. Кезекке жазылмай келгенім үшін кешірім сұрайым. Сізге бір маңызды әңгімем бар еді. Отырыңыз. Тыңдап отырмын, айта беріңіз. Әскери комиссариатқа анықтама керек деңіз. Иә. Мен ешқандай медкомиссия өткізбейтін диагноз керек. Иә. Мұны қылмыс дейтін білесіз бе? Иә, мен бәрін түсінемін. Бірақ дәрігер, мен
әскерге мүлдем барғым келмейді. Мен әскерді айтсам, қараңыз, аяқ қолым дірілдеп, қолдарым қалтырап, тамағым кеуіп, қызуым көтеріліп кетеді. Оның үстіне мен жындым. Е, маған қаруды тапсыруға болмайды. Басымды қатерге тігіп отқанымды түсініп отырсыз ба? Иә, сол. Қатеріңіздің бағасы қанша болатынын маған айтыңызшы. Сіз маған пара бермек ойыңыз бар ма? Иә. Жоқ, жоқ. Құдай сақтасын, ондайды айтпаңыз. Бұл тек маған көмегіңіз үшін алғыс деп біліңіз. Не? Осақ па? Сөз емес. Қазырақ берем. Демек келістік. Сәл күте тұрыңыз. Жарайды. Қайырлы күн. Мені күтіп отырсыз ба? Сәлематсіз ба? Жоқ, мен басқа дәрігерді күтіп отырым. Бұл жерде басқа дәрігер жоқ. Мен ғанамын. Қалай сонда? Жаңағы осында болған көк халат киген бір... Сантехникті айтасыз ба? Ол әлде қашан кетіп қалған. Маңдайыма жазылығын осы сияқты. Егер әскерде байқаусызда соққыға жағылып, көз жұмсам жылайсың ба? Ақымақ, қайдағын айтпаш? Қалай ойламайым. Мұна әлем мен сияқты мақты бизнес жаттықтырушыдан айрылып қалса ше. Жоан, өзің абай болсы жүрем, ма? Иманбай, отан алдындағы борышыңызды өтеуге дайын сияқтысыз ғой. Сәбет Мұхтарұлы, сіз деген мен өте қатал екенсіз. Қойы, қателесіз. Мен саған тек қана жақсылық ойлайын. Айтпақшы, оқу бөліміне барда бакалавриатты бітіргенім туралы құжаттарыңды ал. Бар, бар, бар. Сәке. О, Мәке! Қалай? Қайдан жүрсің? Осында қалаға бір шаруалармен келгем ғой. Сосын досым іздеп, өзің аманда сайын деп. Қалай? Еш балашаға? Шүкір, шүкір, шүкір. Ой, байқайым, мен ыңғайсыз уақытта келдім ау деймін. Бір жаққа асығып тұрсың ба? Жоқ, а? Сен үшін қашанда уақыт табам ғой. Жүр, кір. Сен сияқты үлгін жетістікке жете қойғаным жоқ. Қой. Ауылға барам деп қоймай қойған. Өзің емес пе? Иә. Мектеп директоры де жаман қызмет емес. Әрине. Мен бұған еш өкінбеймін. Мектебімді жақсы көремін. Тек назалайтын бір жәйт бар. Ден саулығым сыр бере бастады. Уақыт өз деген нала деген. Не болды, Мәке? Мектепті кімге сеніп тастап кетем? Бір жақта сабақ беретіндердің барлығы қыздар. Мұғалім жетіспейді. Қазіргі жастардың ауылға келгіші жоқ. Шіркін бір жас, білімді жігіт болса ғой. Жүрегімді орнына түсіреді.
бар білгенімді де оған үйретер едім. Ал олың, Бек Султан ше, ол да сенің ізіңді басты деп естіп едім. Жоқ, ол ауыл шаруашылығымен айналысып кетті ғой. Ол да жақсы. Жарайды. Мазаңды әбден алдым ау. Сендегі жас мамандарға көз тігіп едім. Сендер де ылғи қыздар екен ғой. Бәр жерде қыздар. Жігіттер қайда? Жарайды. Кетуім керек. Өзіңді көріп бір жасап қалдым ғой. Жастық шақ, а? Мәке тоқта. Саған қалай көмектесу керегін білетін сияқты. Міне бәрі бітті. Өз еркіммен берілмеске амал жоқ. Сонда сен дәл қазір әскери комиссариатқа бармақсың ба? Енді бәрібір баратын жерім ғой. Ұзақ созған мен ештеңе өзгермейді. Қайта ертерек барып, ертерек келейін. Иманбаев, деканатқа барыңыз. Не үшін? Білмеймін, бірақ сізді тез шақыртып жатыр. Мұны қалай түсінуге болады? Түсінетін несі бар. Шақыртса жүгіру керек. Мүмкін магистратура алатын шығар. Солай деп ойлайсың ба? Бар, жүгір, жүгір. Бұл мен үшін сәтті күн болды. Қанша дегенмен өзімде бұлай жаман жігіт емеспін ғой. Алдағы бір айдан астам уақыт менің өмірімдегі ең қызықты кезеңдердің бірі болатынына сенімдімін. Себебі бұрын соңды табан тіреп көрмеген өлкеден асқан қызық бар ма? Сондықтан тек қорықпай, алға қарай тарта бер. Ал болашақ, күт мені! Жүректі ашуды үйрендім, қанатсыз ұшуды үйрендім. Осынып маған тәтті сезіміңді, түсіндің сен маған ненің керегі. Себепсіз күлуді үйрендім, бояусыз сүйуді үйрендім. Сені менен кездескенге дейін, шын бақыттың қандай екенін білмедім. Күттім, бақтым, сені іздеп таптым. Сен шақырған тұңғиыққа баттым. Құлай бергім келеді сендегі бал сезімге. Мұны шеретінде ертең кеше бүгінде. Күттім, таптым, көздеріңмен оқтым. Иесімді құмарлана жұттым. Той алмадым дәміңе, күттік тұрсын бәрі де. Төңкерісі дүние. Еңлік, қызым қашан келесің? Біз сені әбден сағынып кеттік. Тосын сый? Әй, мен тәтті-пәтті пісіріп дайналам ба десем? Жоқ, ешқандай қиыншылығы жоқ. Бәрі жақсы қызым. Сен тек тезірек кеш жаным. Айтпесе мен бір өзім мұна үйде әбден шаруашылығынан шаршап кеттім. Жарайды, жарайды жаным. Шайың дайын бас, я? Я-я, дайын, отыра беріндер. Ағел дайын баса. Мінекей, тамақ дайын. Әмінек қыз. Еңлік хабарласты. Үйге қайт келетін ой бар сияқты. Ой, мұнау жақсы жаңалық қой. Бір жолата келем екен жоқ. Білмейм, оны айтқан жоқ. Я, шаруаларың қалай болып жатыр? Жақсы шаруамыз. Онша емес. Қалай сонда? Жақсы ма әлде онша емес пе? Не болып қалды тағыда? Біреуін ұрысып қалдыңдар ма? Ерасыл, не болды? Апа, менің мұнда еш қатысым жоқ. Мен жай бұйрықты орындайтын адаммын ғой. Ай, сосын жаңағындай ақылға сыймайтын әңгімелеріңді айтпаңдаршы маған. Әке, қашанға дейін ескіше жұмыс жасай береміз. Заман өзгерді, жаңа маркетингтік қадамдар қажет. Ай, мен саудамен өмір бақи айналысып келе жатқан адаммын. Ай, маркетинг керек емес маған түкке. Әке, балықтың бағасы түсіп бара жатыр. Өзіңіз көріп отырсыз ғой. Енді өзің мезгіл болады ғой. Төмендейді, төмендейді. Қалай төмендейді, солай көтеріледі. Ой, тырыс отырып, шайымыз ішейікші. Болды.
Сәлеметсіздер. Оо, Бек Сұлтан, кел төрлет. Ия. Кел, балам, шайға кел. Қайыстар. Жақсы. Әкем қалал кеткен. Содан бері әлі хабар жоқ. Сол сізге хабарласты ма, жоқ па, соң білейін деп келгем. Ө, маған хабарласпады. Енді телефон бір жерде алады, бір жерде алмайды, хабарласып болатын шығар, шай іш. Жантөре қайда жүр? А, оны жаңа ғана аяғасынан жұмысқа шақырды. Сендер тамақтана беріңдер, мен ұлымды күтем. Әсия апа, еңіліктен хабар жоқ па? Әлі хабар жоқ, Бек Сұлтан. Әй, Бек Сұлтанға тамақ кесінші. Жүр тамақ кесін. Жантөре, сәлем. Көріспегелі көп болды. Кеше ғана көрістік қой. А, солай ма? Уақыт деген тез өтеді. Көмек керек пе? Мә, қоқыс қапарып тасты. Жантөре, мұның не? Не ғып өткенді қазбалай бересің? Тағдырдан талай таяқ жедім ғой. Сәлеметсіз бе, Салтанат Асқар қызы. Сәлеметсің бе, Жантөре. Мақсат ағадан жаңалық жоқ па? Хабарласқан бүгін кешке келіп қалатын шығар, тосын сыйым бар дейді. Қызық, тосын сыйды жақсы көрем. Жантөре, сейші. Неге оған жармасып жүрсің? Тағы бірден ойлап табайын деп жүрсің бе? Салтанат Асқар қызы, о не дегеніңіз? Боларыс болды, тәубеме келдім ғой. Айтпақшы, қандай тосын сый екен, Мақсат аға шет жағасын айтпады ма? Салтанат Асқар қызы, мектепте түбегейлі өзгерістер болайын деп жатыр дейді, сол шын ба екен? Өсекті астыңда. Қайдағы өсек, қаламқаз ешқашан қателескен емес? Қаламқаз бірінші дүкеніне ие болып алсын, ал біздің мектептің шаруасын араласпасын. Сен Бек Сұлтанды неге жақтырмайсың осы? Мен бәрін жақсы көруге міндетті емеспін. Үйіме кіргізгеніне риза болыңдар. Осы Бек Сұлтанды көрсең ақ, бетің шыжырайып, ана еңілік жайлы өтірік айттың. Біле білсеңіз, Мақсат әкесі екеуміз бала кезден бір көшіп келе жатырмыз. Балаларымызды үйлендіремізді уәделесіп қойғанбыз. Уәделескен сендер, одан бері талай нәрсе өзгерді. Қызым білімді, сонау ұлынан оқып келді. Ал Бек Сұлтан кім? Ауылдағы қарапайым жай шаруа. Әй, ауылды қашадан бері менсінбейтін болғансың, өзің бір қалада туылып келгендей. Мен өзім үшін емес, мен қызым үшін алаңдаймын. Қызың үшін алаңдама, еңілік енді бала емес, өз шешеді. Дұрыс, өз шешін. Сен де оны қыспаққа алма. Ана Бек Сұлтанды аулақ жүрсін. Менің қызым оқыған, тоқыған қалалық жігітке тұрмысқа шығады. Оқыған, тоқыған қалалық қайдан таппақсың өзім. О, келдіңіз бе? А, келдік. Құдайға тәбе жеттік өйтір. Сәлеметсіз. Ой, құсын, ай! Немен алып келесің? Бұл жаңа мұғалім. Менің болашақ көмекшім. Қой бай, қой әліпті. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз, айналайын. Жол деген атығанда тура бір парктегі атаксын сияқты. Ия.